Бүгінгі өтетін тақырыбымыз синоним дегеніміз не? Ол үшін алдымен мына өлең жолдарымен жұмыс жасап алайық. Бір бала бар, инабатты, ибалы, кіші пейіл достарына сыйлары. Бір бала бар, ықыласты, ынталы, мінезінде жоқ жағымсыз бұлтаңы. Қарамен жазылған сөздерге назар аударайық. Инабатты, ибалы. Бұл сөздердің мағынасы әдепті, тәртіпті дегенді білдіреді. Ықыласты, ынталы деген бір нәрсе үйренуге талпынатын, зейінді дегенді білдіреді екен. Олай болса, инабатты, ибалы, ықыласты, ынталы деген сөздердің мағынасы бір-біріне жақын екен. Сонда тілімізде білдіретін мағынасы бір-біріне жақын, бірақ дыбысталуы әр басқа сөздер кездеседі. Мысалы, әдемі, көрікті, алыс, шалғай. Мұндай сөздерді синоним сөздер деп атайды. Яғни, жазылуы, дыбысталуы әртүрлі, бірақ білдіретін мағынасы бір. Мысалы, сұлу, көркем, көрікті, әдемі деген барлығы бір мағынаны білдіреді. Тәтті, дәмді дегендер де бір мағынаны білдіреді. Бұл сөздерді біз синоним сөздер дейді екенбіз. Енді балалар, мына өлең жолдарына назар аударайық. Рақат қой салқын су. Мәңгі емес мұз қары, тау қойнында туғам мен. Суық қой деп ызғары, қорықпаймын судан мен. Су пайдалы адамға, шынығамын күнде мен. Тоңбайды аяз боранда, салқын суға үйренген. Яғни, салқын жерде жүріп үйренген адам аязда, боранда өте қатты тоңбайды дейді. Мен тауда туғанмын дейді. Салқыннан, суықтан қорықпаймын дейді. Енді балалар айтайықшы, қарамен жазылған сөз салқын. Осы салқын сөзіне жуық мағынасы, синоним сөздер қандай? Салқын, суық деп айтуға болады, жарайсыңдар. Ребусты шеш, шешуіндегі сөздің синонимін тап. Алманың, сиырдың және сағаттың суреті берілген. Алма деген сөздегі соңғы екі әрпін алып таста дейді. Міне, алма соңғы екі әрпін алып тастайын. Сиыр басындағы екі әріпті және соңындағы бір әріпті алып тастайық. Және сағат дегендегі соңғы төрт әріпін алып таста дейді. Сонда алыс деген сөз шықты. Енді айтыңдаршы балалар, алыс деген сөздің синонимі қандай? Мағынасы жуық сөз қандай? Алыс жер, шалғай жер, қашық жер, ұзақта тұрады деп айтып жатамыз. Міне, бұның барлығы алыс деген сөзге мағынасы жақын сөздер екен. Енді балалар, осы видеоны бірнеше рет қайталап көріп, мына тапсырмаларды орындай ғой. Синоним сөздерді тауып, жұптап жаз. Әдемі деген сөздің синонимін тауып, сон екеуін жұптап жазасың. Мысалы, әдемі, сұлу. Енді қашық деген сөздің синонимін мұнда тұрған ер, биік, батыр, зәулім, шалғай деген сөздердің арасынан тауып, жұптап жаз. Келесі ер деген сөзді де солай істеп, барлығын жұптап жазып, маған жібере ғой.